Қайтар түртіп қалсаң тасында, асулардан ғана қаққан асуға. Менің елім мұрагері сақ пен ғұн, аңыз болған ғасырлардан ғасырға. Үсіп суық күнінде ыстық күнге піседі. Олар батыл расында, ел қорғаны жігіттер. Ел қорғаны жүректі алға бастар үміттер. Мейрамында 7 мамыр күні сап түседі. Берекелі тойларда халқына құт кіргізеді. Еліміздің қорғаны, бейбіт өміріміздің сақшылары, сіздерді мемлекетіміздің айбынды мерекесі – Отан қорғаушылар күнімен құттықтаймыз. Еліміздің жарқын болашағы үшін атқарып жатқан игі істеріңізге табыс, отбасыларыңызға амандық, дендеріңізге саулық, таусылмас бақыт, мол ырзық тілейміз. Шаңырақтарыңыз биік, керегелеріңіз кең, терезелеріңіз тең болсын. Әрқашанда аспандарыңыз ашық болып, еліміздің тыныштығы бұзылмасын. Каждый мужчина – защитник своей родины и семьи. В этот день хотим особенно выразить благодарность всем матерям, воспитавших настоящих мужчин. Қазақ деп соғар жүрегі, отанын ойлар үнемі. Ел үшін қызмет қып, тынбай әркез жүреді. Көздерінде жалын бар, бойларында дарын бар. Қайсар да мықты жігіттер, алға қарай адымдар. От души поздравляем всех с Днем Защитника Отечества. Желаем прочных нервов и стального здоровья, настоящей выдержки и неизменной справедливости в жизни. Құрметті Отан қорғаушылар, сіздерді мерекелеріңізбен құттықтаймыз! Теңдесі жоқ бар байлығы қазақтың, бұл біздің жер, тамыр жайған тереңге.